Сәлем достар, сіздермен бірге сенің әлемің. Бүгін iPhone-ның музыкасын ауыстырып үйренетін боламыз. Кеттік. Ең алдымен бізге керек музыканы TikTok-тан тауып алатын боламыз. Дәл осы музыка сізге ұнаған болса, стрелканы басып, сохранить етіп алатын боламыз. Ол әрине сохранить еткен музыка галереяда осылай тұру керек. Одан әрі Garage Ringtones деген дұрыс айтып жатыр ма білмеймін, дәл осы приложениені тартып алатын боласыздар. Осы приложениенің ішіне кіреміз және плюсикті басып галереяға өтетін боламыз және галереяның ішінен жаңағы біз тартып алған видеоны осы жерге жүктейміз. Және де осылай шығады және сохранить етіп алатын боламыз. Одан әрі установка батырмасын басып, GarageBand дұрыс айтпай жатсам ренжімеңіздер, сол приложениеге қарай лақтыратын боласыздар. Оны үш точка арқылы тауып алсаңыздар болады, болмаса былай шығып тұратын болады. Және бұл приложение барлық iPhone-дарда бар. Осылай лақтырған рингтондарыңыз сақталады және поделицияны басып, ортада рингтон деген батырманы бассаңыздар, осылай музыкаларыңыздың аттарын жазасыздар. Мысалы менің музыкам деп бұны сақтадым. Одан әрі қарай настройка бөліміне өтіп, звук и вибрация бөлімін таңдайсыздар, и ішінде рингтон таңдайсыздар. Соның ішінде музыкаларыңыз тұрады. Мінекей дәл осылай таңдап қойсаңыздар болды. Кім қоңырау шалса да сіздің сүйікті музыкаңыз ойнап тұратын болады. Сіздермен бірге болған сенің әлемің бүгін керемет білім болды деп есептеймін. Қойш, бұл нәрсені білем ғой дейтін кісілер болса, қуаныштымын, ал білмейтін достарыңызға жіберіп қойыңыздар. Және бұл каналға тіркеліп қойыңыздар, әлі талай қызықты контенттер болады.